Дабылды ести сала қазпошта қызметкерлері жұмыс орнын тастап мекемені босатты. Құтқару қызметін өкілдермен медициналық жәрдем көрсету мамандары мекемеде ауыр жарақат алып, шыға алмай қалған жұмысшыларға тиісті көмек беруге кірісті. Жер сілкінген жағдайда халық дүрлікпей қандай әрекеттерге бару керек екенін мамандар іс жүзінде көрсете бастады. Можно здесь провести. Мұнда тіпті күрделі ота жасайтын мүмкіндік бар. Ол үшін барлық жағдай жасалған. Қазір өздеріңіз куә боласыздар, бірден медициналық мекемеге жеткізетін боламыз. Сейсможаттығы жұмыстарын жүргізу үшін арнайы жабдықталған бірнеше медициналық техникалар мекеме маңынан орын тепті. Жылжымалы аурухана медициналық көмек көрсетуге арналған шатырда ұйымдастырылған. Табиғи апат салдарынан қолы сынған қызды жақын маңдағы ауруханаға жеткізді. Бас сүйек миына зақым келіп, аяғы сынып, ашық түрде жарақат алған жігітке медициналық шатыр астында дәрігерлер жәрдем көрсетті. Эти сейсмотренировки нужны. Бұл сейсможаттығы жұмыстары тек өтті деген атақ үшін емес, қауіпті жағдайда адам өмірін құтқара білу үшін керек. Мұндай шаралар жылдам қимылдап, тиісті көмек көрсете білуді шыңдай түспек. Халықта ойын ретінде емес, өмір құндылығын сезіне біліп, жадына бекем қабылдаса. Бұндай жағдайда жылдамдық ең басты мақсат қателікті кешірмейтін құтқару мен медициналық көмек көрсету қызметкерлерінің жұмысы жақсы деген баға алды. 2 минутта мекеме босатылып, 20 минутта жарақат алған жандарға көмек көрсетілді. Алматы сейсма қауіпті аймақ болып есептеледі. Сейсможаттығы жұмыстары қаладағы бірнеше мекемеде өткізілетін болады. Қала басшылығы жұртшылықты осындай іс-шараларға ықтиярлықпен қарауға шақырды. Гаухар Омарбек, Денис Попов, Алматы телеарнасы.